Армысыз көрермен, эфирде 24 кезе тарнасының жаңалықтары Жария Шымин, Алия Шермағанбет. Павлодар қаласындағы дүлей дауылдан бір адамды ағаш басып қалды. Жедел жәрдем оқиға орнына 6 минутта жеткен. Алайда ауыр жарақат алған 67 жастағы тұрғынды құтқару мүмкін болмады. Соққының қатты болғаны соншалық марқұмның аяғы, кеуде қуысы, жамбас сүйектері мен омыртқасы сынған. Ішкі ағзалары да зақымданған дейді дәрігерлер. Жалпы өңірде дауылдан келген шығын есептеліп жатыр. Қатты желден ағаштар құлап, үйлердің шатыры шыққан. Бірнеше көлікті ағаш басып қалған. Электр желілеріне зақым келіп, су тартатын станцияның жұмысында іркіліс болған. Салдарынан бірнеше шағын аудан біраз уақыт сусыз қалды. Қазір төтенше жағдайдың зардабын жою жұмыстары жүріп жатыр. Үйлерге су беріле бастаған. Ауарайының қолайсыздығынан Петропавлда да жарақат алғандар сан артты. Көктайғақ пен бораннан 120 адам зардап шеккен. Оның алтауы ауыр жараланып, ауруханаға түскен. Қазір травматология бөлімдері күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Айта кетейік, өңірде желдің ұйытқуы секундына 29 метрге дейін жетті. Ал бір тәулікте 16 метр қар жауған. 16 миллиметр қар жауған. Өткен тәулікте облыста 3 жол көлік апаты тіркелді. Салдарынан 3 адам жарақат алған. Ақтөбелік құтқарушылар жоғалып кеткен адамды тапты. 65 жастағы ер адам ауарайының қолайсыздығына қарамастан мал жаюға кетіп байланысқа шықпай қалған. Іздеу құтқару нәтижесінде ол облыс орталығының тұрғын алабынан 8 шақырым жерден табылды. Сондай-ақ облыстағы мал тексеруге шығып, қарда тұрып қалған екі ер адам құтқарылды. Қайтар жолда оларға қар құрсауында тұралаған тағы бір автокөлік кездесіп, ішінен екі адам эвакуацияланды. Қазір төрт адамда тұрғылықты жеріне жеткізілді. Мамандардың айтуынша, ешкім медициналық көмекке мұқтаж болмаған. Ал Қарағанды облысындағы Степной ауылынан 10 шақырым жерде қалып қойған жеңіл көліктің ішіндегі 7 адам құтқарылды. Оның 5-еуі бала. Мамандардың айтуынша, зардап шеккендер жоқ. Олар жақын маңдағы елді мекенге жеткізілді. Бүгінде аймақтағы ауа райының қолайсыздығынан кей аудандарда электр сымдары үзілген. 8 үйдің шатыры құлаған. Өңірдегі жағдайға байланысты облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев жедел штаб отырысын өткізді. Қазір бригадирлер жөндеу қалпына келтіру жұмыстарына кірісті. Ажыратылған электр желілерінің басым бөлігі жөнделді. Сондай-ақ тіршілікті қамтамасыз ету нысандары штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Астанада қарлы боран соғып жолдарда мұз қатады. Қазгидромет мәліметінше жел екпіні секундына 30 метрге жетеді. Күн райының қолайсыздығына байланысты 2-ші ауысымның 9-ші сыныпқа дейінгі оқушылары қашықтан оқу форматын ауыстырылды. Сондай-ақ қазір елордадағы коммуналдық қызметтер күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Таңнан бері қала көшелерін қардан тазалауға 2000-нан астам жұмысшы мен 750-ге жуық арнайы техника шықты. Олар алдымен орталық көшелерді жолдаушылар көлігі маршруттарын және аялдамалар мен тротуарлар тазалауда. Мамандар тұрғындарды жолда абай болуға, қауіпсіздік ережелерін сақтауға, сондай-ақ алыс сапарға шықпауға шақырады. Астанада қатты жел салдарынан қаланың инфрақұрылымына зақым келіп жатыр. Түнде ол тұрғын үйлердің бірінде ауладағы күркені ұшырып әкетті. Үрілінген тұрғындар әлеуметтік желіде өздері түсірген кадрлармен бөлісті. Алайда зардап шеккендер жоқ дейді пікір жазушылар. Бұған қоса Тәуелсіздік көшесі бойындағы ғимарат қасбетінің бір бөлігі жұлынып автокөлікке құлаған. Салдарынан оның әйнегі сынды. Сондай қатты жел аялдамалар мен үйлердің шатырын ұшырып жатыр. Мамандар тұрғындарды мүмкіндігінше үйде отыруға шақырады және сыртта абай болуды ескертеді. Шетел жаңалықтарына ойысамыз. Испанияда су тасқынан кейін 90-нан аса адам үштігілі жоғалып кеткен. Бұл тек отбасы мүшелері іздеу салғандары ғана. Сондықтан билік өкілдері хабар ошарсыз кеткендер қатары әлдеқайда көп болуы мүмкін екенін айтады. Болжам бойынша олардың дені үйінді астында қалып қойған, біразын толқын алып кетуі ықтимал. Сондықтан аймаққа тартылған әскерлер барлық жерді жіті тексеріп жатыр. Өткен аптада Испанияның шығысында алапат тасқын жүріп, 217 адам опат болған.
Я жылдың осы мезгілінде әлемнің бірқатар елінде табиғат тосын мінез танытып жатыр. Кубада Рафаэль дауылы ойран салды. Оның күштілігі 3 санатқа жеткен. Синоптиктер Бостандық аралының батыс аймағында тасқын болуы мүмкін деп ескертті. Сол сияқты Ақштың батысында өрт басып, орталығында қызыл су басып жатыр. Индонезиядағы жанартаудың қатері әлі сейілген жоқ. Толығырақ Ернат Рахметолланың топтамасында. Куба астанасы Гаванада тас қараңғы. Түлей дауыл ағаштарды опырып, электр бағандарын құлатты. Салдарынан бүкіл арал мемлекет жарықсыз қалған. Кейінгі бір ай мерзімде электр тоғы екінші рет сөніп қалды. Қазанда Оскар дауылы ойран салып, елдегі басты жылу электр стансасы істен шыққан еді. Бұл жолда мектептер жабылып, қоғамдық көлік тоқтады. Билік Гавана мен Варадера әуежайларындағы рейстерді кейінге шегерген. Ақштағы Калифорния штатының оңтүстігінде алапат өрт. 10 000-нан астам тұрғын қауіпсіз жаққа көшірілді. Тілсіз жау қазірдің өзінде ондаған үймен 4200 гектар жасыл желекті жалма үлгерген. Әзірге 140 өрт сөндірушімен тікұшақтар тартылды. Бірақ күшті желмен көк түтін отты сөндіруге кедергі жасап жатыр. Ақштың ұлттық күн райы қызметі өрт қаупі арта беретін ескертті. Ақшының орталығындағы Миссури штатында жауын шашын соңы алапат тасқынға ұласты. Пюляски округінде өзен тасыған. Үйлер мен жолдарды су шайып, көліктер жүзіп жүр. Метеорологтар аймақта тағы жаңбыр жауады деп ескертіп, сапарға шыққанда абай болуға шақырды. Индонезияда Лева-Тоби Лаки-Лаки жанартау атқылап жатыр. Отжалының биіктігі 2,5 метрге жетті. Салдарынан 10 адам көз жұмып, 10 000-ға жуық тұрғын зардап шеккен. Іздеу құтқару жұмысы жүріп жатыр. Қалындар тіпті жер сілкінісі болу мүмкін деп сақтандырды. Ернат Рахметолла және Қарашолақова 24 кезет. Елімізде жыл басынан бері заңды өрескел бұзған үшін 20-дан астам судья жауапқа тартылды. Бұл былтырғымен салыстырғанда 2,5 есе көп. Бүгін сенат отырысында жоғарғы соттың судьясы Нурия Сисенова осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, елімізде тәртіптік жауапкершілікке тартудың жаңа тетіктері енгізілді. Жалпы бүгін жоғарғы палатаның отырысында сот жүйесін реформалау және процестік заңнаманы жетілдіруге қатысты заң екі оқылымда мақұлданды. Аталған құжат азаматтарды сот арқылы қорғаудың сапасын арттыруға бағытталған заң мемлекет басшысының тапсырмаларын іске асыру аясында парламент депутаттарының бастамасымен әзірленген. Сенатор Нұрлан Бекназаровтың айтуынша, қылмыстық, азаматтық және әкімшілік кодекстерге бірқатар түзетулер енгізілді. Айталық азаматтық және қылмыстық істер бойынша кассациялық сатыда істерді алдын ала қарау алынып тасталады. Сот актісін шығару мәселесінде процестік қатынастардың тұрақты болуы мақсатында Азаматтық процестік кодексінде кеңесу бөлмесі және оның құпиялары институты қалпына келтірілді. Қазақстан Республикасының аумағында экстремизмді немесе террористік іс-әрекетті жүзеге асыратын ұйымды тану туралы азаматтық істерді қараудың жеделдігі үшін істерді қарау мерзімдерін 1 айдан 10 жұмыс күніне қысқартылады. Әкімшілік орган жауапкер болып табылатын әкімшілік істер бойынша талап қоюшының таңдауыменен аумақтан тыс сотылықты енгізу көзделген. Әділет министрлігі алаяқтықтың жаңа түрі пайда болғанын айтып, ел азаматтарын қырағы болуға шақырды. Бұл жол алаяқтар мүліктің бұғатталған туралы жалған хабарлама таратып, азаматтардан қарыздарын өтеуді талап етіп жүр. Мұндай хабарлама келген жағдайда әділет министрлігі атқарушылық іс жүргізудің ақпараттық жүйесіне кіріп, жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы ақпараттың рас немесе жалғандығын тексеріп алуды сұрайды. Министрліктегі ресми дерек көздерінен алынған мәліметтерге ғана сенуді және дербес деректерді танымайтын бөтен тұлғаға және күмәнді интернет ресурстарға бермеуді ескертеді. Міне осы тақырыпты біз студияда одан әрі тікелей байланысқа шығатын спикерімізбен талқыласақ. Дәл қазір бізде тікелей байланысқа шыққалы отырған Гауһар Досжанова ханым, әділет министрлігі сот орындаушыларын қызметін бақылау басқармасының басшысы болып қызмет атқарады. Гауһар ханым. Сәлеметсіздер ме? Енді мүлікке тыйым салу туралы хабарламалар қазақстандықтарға қандай жағдайда жіберіледі? Міне, одан бөлек бұл хабарламаларда қандай мәліметтер болуы тиіс деген сұрақтан бастасақ сұхбатымызды.
Мүлкке тыйым салу туралы хабарламалар Қазақстан халқына, жеке тұлғаларға болсын, заңды тұлғаларға болсын, ол атқарушылық іс жүргізу шегінде салынады, және де сол хабарламалар тиісті түрде адамдарға жаңағы СМС хабарламалар түрінде, немесе де борышкерлердің мекенжайлары бойынша пошта желісі арқылы жеткізілетін болады. Ондай хабарламалар тек қана атқарушылық іс жүргізу барысында және атқарушылық құжат сот орындаушының орындауына келіп түскенде ғана жіберілуге тиіс. Яғни бұл дегеніміз, атқарушылық іс жүргізу болмағанда ондай хабарлама жіберуге негіз жоқ және ол заңсыз болып табылады. Жақсы. Енді жалпы осы келген хабарламаларға байланысты қазақстандықтар мұндай хабарламаларды қалай тексере алады? Осының тәртібін дұрыстап жүргізумен айтып берсеңіз түсіндіріп. Я өте-өте орынды сұрақ, себебі бүгінгі күні заманауи жаңағы алаяқтардың өрісіп тұрған уақыты ғой, сондықтан бүгінгі күні адамдар өте абай болуы тиіс. Түрлі СМС хабарламалар келіп түсіп жатады, олардың қайсы шын мәнінде сот орындаушысы, қайсы алаяқ екенін ажырата білу үшін Әділет министрлігімен жаңағындай ақпараттық жүйе құрылған болатын. Бұған дейін де ол ақпараттық жүйе бар. Дегенмен жаңағы заманның талабына сай ол ақпараттық жүйе жыл сайын талапқа сәйкес болып жаңағы жетілдіріп отырады. Яғни сол aisuip.gov.kz сайты арқылы сілтемесімен өтіп, сол жерден жаңағы егер де қандай да бір сот орындаушы туралы хабарлама келіп тұрса, осындай сот орындаушыдан хабарлама келді, сіздің мүмкіндігіңізге тыйым салынатын болады, немесе де ақша аударым жасаңыз деген болса, онда адам жаңағы ашуға салынбай, қорықпай, сол сілтеме арқылы өтіп, интернеттен ақ оның барлығы ашық жаңағы көрсетілімде, иә, адамның жаңағы тегін теріп, сол жерден көре алады. Бұндай сот орындаушысы бар ма? Жоқ бәлде. Бұнымен қоса жаңағы aisuip.gov.kz сайты арқылы адам өзінің жсн нөмірін теру арқылы оған қатысты атқарушылық іс жүргізу бар ма, соны біле алады. Яғни атқарушылық іс жүргізу болмаса, онда ешқандай ақпарат шықпайды, ешқандай мәлімет шықпайды. Бұл дегеніміз жаңағы алаяқтардың жасап жатқан ісі болар. Немесе егер де атқарушылық іс жүргізу шығып жатса жсн нөмір арқылы, онда ары қарай тіркеуден өтіп өзінің атқарушылық іс жүргізу бойынша қандай тыйымдар салынған, өйткені мүлікке тыйым салынады, ақша қаражатына тыйым салынады, солардың барлықтары жаңағы электронды түрде атқарушылық жүйе арқылы қай жерде болса сол жерден ақ кіріп бірнеше минуттың ішінде тексеруге мүмкін. Бұдан бөлек жаңағы егер де интернетке қол жетімсіз жерде болса, тек қана телефон арқылы хабарласам десе, онда 119 номер арқылы Әділет министрлігіне хабарласып сол жерден осы саладағы қызметкерлермен байланыстырып, біз сот орындаушыларын ондай сот орындаушының бар жоқ екенін біліп айтып бере аламыз. Жақсы, енді қандай жағдайда мүлікке тыйым салу заңды болып табылады? Мүлікке тыйым салу тек қана атқарушылық іс жүргізу қозғалған кезде ғана заңды болып табылады. Себебі мүлікке тыйым салу Қазақстан Республикасы жаңағы атқарушылық іс жүргізу және сот орындаушылардың мәртебесі туралы заңмен реттеледі. Ол заңға сәйкес атқарушылық іс жүргізу қозғалғаннан кейін ғана мүлікке тыйым салу болсын, басқа да тыйым салулардың барлығы тек қана сол өндіріс шегінде ғана салынуға құқылы. Бұл дегеніміз сот орындаушысы қолында атқару парағы болмаса, ол жаңағы жеке немесе заңды тұлғаға мүлкіне тыйым салуға құқылы емес. Оны білу үшін жаңа айтып өткен сайт арқылы, сілтеме арқылы өтіп, атқарушылық іс жүргізудің бар жоғын ғана біле алып, содан кейін ары қарай кіріп тексеруіне болады. Ол тек қана атқарушылық іс жүргізу, яғни сот шешімі болады, немесе нотариалдық жазбалар болады, иә, әкімшілік жаңағы айыппұлдар бойынша қаулылар келеді, осының барлығы атқарушылық құжатқа жатады. Солардың негізінде қозғалған атқарушылық іс жүргізу болса, ол тыйым салуға негіз. Енді осы жалған хабарламалардан қалай сақтануға болатынын айтып түсіндіріп жатырсыз, ал енді Әділет министрлігі азаматтарды алаяқтық әрекеттерден қорғау үшін қандай шаралар қабылдап жатыр?
Шаралар жынағы кешен түрде қабылданады. Олардың бірі бүгін заманымызға сай, ол ақпараттық жүйенің болу. Ақпараттық жүйе ол өте ыңғайлы жүйе. Ол жүйе арқылы жынағы өзінің ЖСН білсе болды, ЖСН теріп, сол бойынша біліп алады, атқарушылық жүргізу бар ма, немесе жоқ па. Сонда жынағы борышкерлердің тізілімінде тұр ма, немесе жоқ па. Яғни қандай тыйым салынды, кіммен салынды, қандай сот орындаушы, соның барлығын көре алады тұлғалар. Ал егер де арғарай мысалға қандай тыйымның қандай түрлері салынғанын білсе, арғарай сот орындаушылардың телефондары орналасқан ол жерде, сол телефондар арқылы немесе кеңсесінің орналасқан мекенжайына дейін көрсетілген. Соның барлығы жаңартылып тұрады, жаңартылып, өзгертіліп телефон ауысса, ол жаңағы ақпараттық жүйеміз күнделікті жетілдіріп тұрады, жаңартылып жетілдіріп тұрады деп айтуға болады. Сондықтан оған сенуге болады. Оның ішіндегі ақпарат әрдайым жаңа және де шынайы. Ал егер де түрлі жаңағы хабарламалар келіп түсіп жататын болса, әсіресе СМС хабарламалар, ондай хабарламалармен абай болу керек. Дегенмен оларды ашпай өшіріп тастау керек емес. Себебі сондай хабарламалардың жаңағы алаяқтардың көбеюі салдарынан бүгінгі күні көптеген азаматтарымыз өздеріне қатысты қандай сот актілері, қандай атқарушылық құжаттарын шығып жатқан білмей қалады. Адамдар қорыққаннан оларды ашпай, шын мәнінде сот орындаушынан келіп жатқан хабарламалар орындалмай қалады. Ал хабарламаларын жаңағы орындамай, сот орындаушыдан кеңселеріне келмеу, сот жаңағы атқарушылық құжаттың талабын орындамау, ол оның салдары жаңағы түрлі тыйым салулардың әкеліп жатады. Яғни сондықтан абай болу керек, бірақ дегенмен жаңағы азаматтарымыз айтылған сайттар бойынша, көрсетілген телефондар бойынша қоңырау шалуларына болады, ақпараттық жүйеге кіріп ЖСН теру арқылы тексеріп шығуына болады. Содан кейін ары қарай егер де ондай сот орындаушы көрсетілмеген болса тізімде, ол мүмкін ол алаяқтың ісі деп тануға болады. Ал егер де ондай сот орындаушы болса тізімде, ол сот орындаушының төмен қарай телефонның номері болады, мекенжайы болады, сот орындаушымен хабарласып қандай тыйым салынғанын және де орындау үшін қандай талаптарды әрекеттерді жүзеге асыру керек екенін сұрап, ары қарай өзінің әрекеттерін білуге болады. Ең бастысы асықпау керек және де тиісті сайттар арқылы кіріп, тиісті жаңағы жүйе арқылы, ақпараттық жүйе арқылы кіріп тексеріп алса болады. Жақсы, яғни мүлікке тыйым салу туралы хабарлама келгенде не істеу керек? Мүлікке тыйым салу туралы хабарламалар қазақстандықтарға қандай жағдайда жіберіледі деген сұрақтарға түсініктеме беріп өткен Қазақстан Республикасы Әділет министрлігі сот орындаушыларының қызметін бақылау басқармасының басшысы Гауһар Досжанова ханым болатын. Гауһар ханым, сізге көп рахмет. Биыл Павлодар облысына аңсаған сәби бағдарламасымен 266 квота бөлінген. Дәрігерлердің айтуынша 84 жұп сәбилі болды. Жалпы соңғы 3 жылда 272 отбасы бала сүйді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы жанындағы ана мен бала денсаулығын қорғау бөлімі баласыз жұптарға жан жақты көмек беруде. Аңсаған сәби бағдарламасының шарттары түсіндіріледі. Ерлі зайыпты тиісті талаптан өткеннен кейін квота кезегіне тұрады. Жоба 3 жыл бұрын президенттің тапсырмасы бойынша басталған еді. Павлодар облысы бойынша жасанды жолмен бала сүйгісі келетін 2000-дай отбасы тіркелген. За 3 года внедрение программы «Аңсаған сәби» Павлодарской области. «Аңсаған сәби» бағдарламасы жұмысын бастаған кезеңнен бері, яғни 3 жыл ішінде Павлодар облысында 272 нәресте дүниеге келді. Осы жылы 84 отбасы оң нәтижеге жетті. Олардың екеуі егіз, сол сияқты 103 теріс нәтиже тіркелді. Қалған 79 отбасы өз кезегін күтіп отыр. 2026-2027 жылдары елде балабақшаларды лицензиялау тәртібі енгізілуі мүмкін. Бұл сұрақты мәжіліс депутаттары қарастырып жатыр. Дегенмен аталған мәселеге қатысты халық қалаулыларының пікірі қақ жарылды. Мәселен, депутат Еділ Жаңбыршин мектепке дейінгі білім беретін мекемелерде балаларға қатысты жасалатын зорлық-зомбылықтың көбейгендігін алға тартып, лицензиялау мәселесін алып тастаған үкіметке шүйлікті. Ал оқу ағарту министрлігі бүгінде лицензиясыз
қызметін адал атқарып жүрген бала бақша көп дейді. Оның сөзін мәжіліс депутаты Нұртай Сабильянов та растады. Себебі кезінде мемлекет кәсіпкерлерді мектепке дейінгі білім мекемелерін көптеп салуға шақырып, қолдау көрсеткен. Енді қағазбастылыққа жол бермей, олардың өз ісін жүргізуде кедергі келтірмеу қажет дейді халық қалаулысы. Жаңалықтардан балабақшалардағы балаларға қатысты зорлық-зомбылықтарды күнде болмағанмен осы апта сайын көріп отырмыз. Бұл тоқтайтын емес. Осыған орай мен және менің әріптестерім осы білім беру ұйымдарын лицензиялау дейтін мәселені ұсынғанбыз. Бірақ үкімет біздің бастамамызды қолдамады. Олардың негізгі уәжі бұл балаларды оқыту мен қамтудың төмендеуіне әкеледі. Өйткені біз лицензиялайтын болсақ, олар арнайы талаптарға сәйкес болу керек. Енді біз не бизнесті қолдауымыз керек пе? Балдардың құқығын былай ысырып қойып. Мен мысал, бірақ мысал келтірейін. Мен жақында Абай облысының Абай ауданындағы Саржал ауылында болдым. Сол ауылда екі этажды жаңадан балабақша салынған. Оны салған кәсіпкер жігіт. Қазіргі талапқа сай. Бәрі бар, ата-аналар да риза, балалар да риза, бәрін аралап көріп шық. Ол азамат сол ауданға 4 балабақша салып отыр сонда жүргізіп отыр. Енді сонда азаматтарды біз қолдаудың орнына қазір оларға лицензия алындар, басқа да осындай талаптарды қоятын болса, әрине ешкімде оған барғысы келмейді. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл аталмыш мәселеге байланысты бір-біріне қайшы келетін бірнеше пікірлер туындап отыр. Олай болса, біздің тарапымыздан да қойылатын сұрақтарға жауап беру үшін тікелей қосылымға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Кенжеғұлы Сатсалын шығарып отырмыз. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Енді осы балабақшаларды лицензиялау мәселесі көтерілді ғой, өзіңіз естіп отырсыз, сол жерде болдыңыз. Енді осы енгізу мәселесі қандай мақсаттарды көздейді жалпы? Лицензиялау балабақшалардың жұмыс сапасына қалай әсер етеді деп болжайсыздар? Мен енді өз ойым негізі лицензия кіргізу керек. Себебі менің әріптесім және де біздің комитеттің басшысы Еділ Терікбайұлы кіргізді, біз қолдадық. Әрине бізге келген кезде бұны біз жаңағы комитетке келген кезде жан-жағынан сұрақ та қойдық, неттік. Енді мен өзім ұстанатынын, мен енді өзіңіз білесіз, мына президенттің жарлығымен ақпанның 2-сі күнінен бастап биылғы 24 жылдан жалпы әлеуметтік осал санаттағы азаматтардың құқығын қорғаушымын, иә, өкіл ретінде. Сол жақтан қарайтын болсақ, кейбір жаңағы мысалға балабақшаларда осы ерекше қорғалатын азаматтардың құқығы қорғалмаған. Менің ойымша, егер де лицензияда ол болатын болса, лицензияға ол кіргізетін болса, ол жағы дұрыстала. Ал бірақ егер де жаңағы екінші ағамыз айтқандай, мен бұрын өзім кәсіпкер болғанмын, кәсіпкерлік жақтан есептейтін болсақ, қарайтын болсақ, ол дұрыс емес деп ойлауы мүмкін. Бірақ егер де сол кәсіпкер сол лицензия жасардың алдында барлық жағынан дұрыстайтын болса, ғимаратын, басқасын, иә, не үшін осындай лицензияға біз уәжі келтіреміз? Себебі кейбір балабақшалар бір бөлмеде стандарттарды сақтамағанның нәтижесінде, осы лицензияның болмаған бір жағынан нәтижесінде кезінде бизнес біз дұрыс кезінде шақырдық, келіңіздер, бірақ кел деп айтқанменен ондай артқа сілтеушілік болмау керек қой. Бізде қазақта сонысы жаман. Шолақ белсенділер деп айтылады кезінде. Мына ашаршылық болған, сол ашаршылық кезінде немесе мына коллективизация болған кезде аса белсенділік, аса сондай нәрселер бізде көбейіп кетеді. Міне, бизнесмендер де солай. Аса біз мысалы жағдай жасаймыз деп, осы балабақшаның жағдайын ойлаймыз деп, біз соларға көп құқық беріп қойдық. Енді ол реттелмей жүр. Не үшін жаңа менің әріптесім Еділ Терікбайұлы айтты, иә, күнде емес, апта сайын жаңа әртүрлі оқыс жағдайларды естіп жатырмыз. Осының барлығы осы лицензияның болмауы, кедергі емес, тексеруші нәрсенің болмауы. Ешкім бұл жерде айтып жатқан жоқ, бизнесті ойбай, балтамен алып шабамыз, үйтеміз, бүйтеміз, құртамыз, жоямыз. Жоқ. Жасаңыздар, ешкім, бірақ барлығы стандартқа сай, дін дұрыс,
болу керек. Бірақ мынандай да уәж айтуы мүмкін. Ауылдық жерлерде қандай жаңағы ғимарат болады? Ауылдық жерлерде қандай жаңағы балабақша жасау мүмкін деп. Онда келтіруге болады. Онда ережеге жаңағы лицензияның ережесіне ауылдыққа бөлек, мысалы қаланың ішінде бөлек барлығын сол жағынан негізгі бұл жердегі негізгі біздің айтып отқанымыз, менің әріптесімді айтып отқаны, лицензияны қорғаватқан, айтып отқан біздің негізгі шартымыз, ол жаңа ашурдың алдында осы жаңағы әртүрлі оқиды-соқиыттармен жолдармен ашып алған азаматтар солардың тосқауыл қойу. Ешкім бизнеске, тағы да айтам, мен де, менің әріптестерімде, барлық мына мәжілісте отырған менің барлық 98 әріптестерімде ешкім бизнеске қайта қолдау жасамаса, ешкім кедергі жасамайды. Бірақ мемлекеттік жағынан міндетті түрде не болу керек? Контроль, яғни тексеріс болу керек. Біздің айтып отырғанымыз осы ғана. Барлығы осы шарттарға, лицензияның шартына келу керек. Өткенде бізге айтты, 9-10 шарты бар деп. Бірақ ол шарт жаңағы жайған ереже түрінде, ал заңға кіргеннен кейін ол уже ол ережені өзгерте беруге болады. Ал лицензия заңның ішіне кірсе, оны не істейміз? Оны өзгерте алмайсыз. Ол қиын өзгертуге. Ал мысалға ертең, мысалға бір ай, екі айдан кейін, үш айдан кейін, немесе жарты жылдан кейін министрлікке ұнамаса, ол ережені не істеуі мүмкін? Жаңа бап шығарып, жаңа қаулы шығарып өзгертіп жіберуі мүмкін. И ол солай өзгертілді, жыл сайын өзгертіледі, өзгертіледі, ол бір сақталғаннан кейін өзгертпеуі, не үшін мысалы Совет үкіметінде балабақшалар көп болды, және де олардың барлығына жағдай жасалды. Не үшін? Себебі бір тексеріс болды, контроль болды, есеп беру болды. Бәрі сол бір ережеге сай, бір заңға сай жұмыс жасады. Біздің негізгі айтып отырғанымыз сол, жасаңыздар, ешкім бизнеске кедергі жасамайды да, жасауға мүмкіндік те бермейміз. Тағы да айтамын. На лицензияға қарсы отқан азаматтарға айтатын сол негізі керек, бірақ бұны қазіргі біз енді үкіметтің жаңа білім министрлігімен ағарту министрлігінің жаңа Ғани Бектайшының айтуымен біз енді басқа да депутаттардың айтуымен келісіп отырмыз, немесе 26 жылға немесе 27 жылға дейін біз жаңағы кейін пайдаланатын норма ретінде кіргіздік. Оны енді біздің әріптестеріміз қолдауы да қолдамауы да мүмкін, үкіметті қолдауы қолдамауы да мүмкін, бірақ соған негізі реттелу керек. Баланың білім алуына, тәрбиелеуіне кез келген бала құқылы, құқысы 100% бар. Және де ол бірінің үстінде бір емес, өзіне нормасына сай, әр баланың нормасына сай, құқықтық жаңағы мүмкіндігіне сай ол білімді алу керек. Бұл жерде мен де айтатын, кешеде мен айттым, сөз сөйледім, сұрақ та қойдым, мүмкіндігі бар, мүмкіндігі шектеулі бала, жаңа балалар, оның ішінде тек қана мүмкіндігіміз жаңағы әлсіз жаңағы топтағы азаматтар, немесе жаңағы шетелден келген басқа да жаңағы бізде көп қой бала, солардың барлығы мүмкіндік алу керек білім алуға. Қазақ тілі болсын, орыс тілі болсын, мүмкіндік алу керек. Жақсы, енді бұл жалпы балабақшаны лицензиялау мәселесі мемлекеттік балабақша мен қатар жекеменшік балабақшаларға да қатысты ғой. Иә. Ол бірдей болу керек қой, заңда жеке немесе мемлекеттік деген нәрсе жоқ, барлығы талаптарына тоқтала кетсеңіз. Мен талаптарын оны айта алмаймын, себебі талаптары қазір мен енді әлі енді ғана жасақталады дейсіз ғой. Жақсы. Иә, жаңағы мемлекеттік қызметкердің жаңағы осы білім беру ағарту министрлігінің жаңағы мүшесінің айтуы бойынша ол жерде жаңағы көптеген жаңағы осындай тексеріске де байланысты, басқа да байланысты жаңағы әртүрлі нелер бар. Бірақ оларды айтуы мүмкін, жеке кітап жаңағы балабақшалар, мемлекеттік балабақшалар мынандай айтуы, мынандай уәж айтуы мүмкін. Егер де ертең лицензия кірген уақытта бізге не көптеген жаңағы тексерістер кіруі мүмкін деп. Енді біз лицензияны кіргізіп қойып, ол жерде жаңағы тексерістің де уақыты да бәрі беріледі ғой. Мысалы жылына бір рет, немесе екі жылда бір рет, немесе жарты жылда бір рет. Одан кейін сол шартқа не болу керек?
сол жаңағы лицензияға сай барлығы дұрысталу керек. Бізде тағы да айтам, мен де кезінде бизнес жазадым, мен екі жақты қолдайым. Бір жағынан жаңағы тексеріс болу керек, реттелу керек. Екінші жағынан, жаңағы бизнес жасаған кезде, кәсіп жасаған кезде, ол жаңағы барлық талапқа сай жағдай жасау керек бала бақшаға. Ой, ол шарт жоқ екен, мынау шарт жоқ екен. Баланың жаңағы құқын бизнес жасайтын азаматтар, ақша жасайтын азаматтар оны шектемеу керек. Жақсы, енді бұл көтерілген, яғни бұл қойылған депутаттық сауал деп айтсақ та болады. Бұған байланысты өзіміз көріп отырғандай, мына үкімет пен министрліктің арасында өзара келіспеушілік қарама-қайшы пікірлер болып отыр, иә? Ал енді халық тарапына келсек, қап-қап пікірлер жиналатыны ол енді сөзсіз. Сондықтан да енді бұл жерде де бір қоғамдық тыңдау, одан бөлек мына ата-аналар мен қоғам тарапынан бұл жоспарға, яғни, иә, олардың пікірі қандай, оны да ескеру керек болар, содан кейін мүмкін бір дұрыс шешім қабылданар деген үміттеміз. Сізге рахмет, бізбен тікелей байланыста болған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Кенжеғұл Сатсалұлы. Сау болыңыз, аман болыңыз, біз жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Рахмет, сау болыңыздар. Елімізде ерекше білімді қажет ететін балалармен жұмыс істейтін мұғалімдер тапшы. Жетіспеушілік әсіресе Астанада, Алматы, Шымкент қалалары мен Түркістан және Маңғыстау облыстарында байқалады. Оқу ағарту министрлігі мәселені шешу үшін педагог, кәсіби стандартына педагог, ассистент мамандығын енгізуді көздеп отыр. Мұндай мамандық тіпті мектепке дейін ұйымдарда да болады. Министр Ғани Бисембаевтың айтуынша арнайы мамандардың дайындығы келер жылдан басталады. Қазірдің өзінде тірек қимылы аппараты бұзылған, яғни өзінен қозғала алмайтын балалар үшін мектептерде жеке көмекші тағайындалып отыр. Қазақстан Саңыраулар қоғамының шығыс корпоративті қорының басшысы алаяқтық жасаған деген күдік көлінді. Бұл жайында Шығыс Қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет хабарлады. Күдікті мүгедектерге ымдау тілі мамандары суырда аударма қызметтерін көрсетті деп өз шотына 115 миллион теңге аудартқан. Оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Шығыс Қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Қазақстандық Саңыраулар қоғамының шығыс корпоративтік қорының басшысын алаяқтық жасаған үшін әшкерледі. Ол мүгедектерге ымдау тілі мамандары сурдо аударма қызметтерін көрсетті деп, өз карточкалық шотына 115 миллион теңге сомасында бюджет қаражатын аударым жасау арқылы иемденді деп күдіктелуде. Қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес өзге ақпарат жария етуге жатпайды. Шетел жаңалықтарына ойысамыз, ақыштағы президент сайлауына республикалық партия атынан қатысып жеңіске жеткен Дональд Трамп Флорида штатындағы Пальм-Бичте алғашқы мәлімдемесін жасады. Саяси тартыстың шешуші бөлімі құбылмалы 7 штатты өткен. Бұлардың барлығында Трамп алға шықты. Осылайша ол келесі президент атанды. Сарапшылар Трамп ақыштың 47-ші президенттігіне қол жеткізу арқылы өз атын тарихта қалдырғаны сөзсіз дейді. Бұған бір емес бірнеше себеп бар. Трамп екі рет импичмент дауына қалған, қылмыстық іс бойынша кінәлі деп танылған. ақш тарихында екі рет әйел қарсыласты жеңу арқылы сайланған ең егде жастағы президент ретінде есте қалмақ. Өміріне екі рет қастандық жасалғанында айта кету керек. Америка бізге бұрын соңды болмаған күшті мандат берді. Біз сенатқа қайта бақылау орнаттық. Вау, бұл керемет. Сондай-ақ біз өкілдер палатасында қадағалап отыратын сияқтымыз. Біз қарыздардан құтыламыз, салықты азайтамыз. Енді біз ешкімнің қолынан келмейтін нәрселерді жасаймыз. Бізде үлкен білім, мықты және қуатты әскер бар. Бірақ ең жақсы әскерді еш жерде қолданбасақ, бізде соғыс жоқ. ақш вице-президенті Камала Харрис Вашингтондағы Ховард университетінде жақтаушылар алдында сөз сөйлеп, президенттік доданың нәтижесімен келісетінін мәлімдеді. Бірақ қолдаушыларының алдында әйелдердің құқығы мен зорлық-зомбылыққа қарсы күрес жұмыстарын тоқтатпауға уәде берді. Сонымен қатар жаңадан сайланған президент Дональд Трампты жеңісімен құттықтау үшін шақырғанын да атап өтті. Айта кетейін, кеше университет ғимаратының алдына мыңдаған қара нәсілді студент Харриске қолдау көрсету үшін жиналған еді.
Америкалық демократияның негізгі қағидасы, біз сайлауда ұтылған кезде оның нәтижесін дұрыс қабылдаймыз. Біздің елде біз президентке немесе партияға емес, ақштың конституциясына адал болуға міндеттіміз. Науқан барысында мен біз жеңеміз деп жиі айтатынмын. Бірақ бұл біздің жеңілгенімізді білдірмейді. Кейде жеңіс үшін күресу біраз уақытты талап етеді. Қазақстанның орталық сайлау комиссиясы алғаш рет ақштығы сайлауға байқаушы ретінде қатысты. Нұрлан Әбдіров бастаған топ ақштың сайлауға көмек көрсету жөніндегі комиссиясының ресми шақыруымен барып, Мэриленд пен Вашингтондағы бірқатар сайлау учаскелерінде болған. Сапар барысында екі елдің орталық сайлау комиссиялары арасындағы алдағы жұмыстар пысықталды. Комиссия төрағасы Әбдіровтің айтуынша, құрама штаттарда қолданатын кей технологиялар мен тәсілдер біздің жүйеден мүлдем бөлек. Мысалы, федералды деңгейдегі комиссия сайлауды қаржыландырумен айналысса, науқанды өзге топ өткізеді. Сондай-ақ, ақшта дауыс берудің электронды жүйесі кеңінен қолданылады және бұл тәсілдің де тиімділігі тыңғылықты зерделенбек, дейді Қазақстан орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров. Әрине, бір сыпыра дүниені біз өз назарымызға алып жатырмыз, әлі де көреміз деп ойлаймын. Өйткені штаттан штатқа айырмашылықтары бар, тағы қайталап айтамын. Оқу жұмыстары бұл жақта да қолға алынған. Бізде оқу жүйесі бар, бізде онымен шұғылданамыз, сондықтан бұл жақтағы тәсілдерді бізде ескереміз. Ақштағы сайлау күні акциялар көтерілді. Саяси науқан биржа индекстеріне оң әсер етті. Әлемдегі ең танымал криптовалюта бағамы биткойнның да бәсі жоғарлады. Тіпті 74 мың долларға бағаланып, тарихи рекорд орнатты. Сөйтіп, электронды ақша бір күнде 9%-ға қымбаттады. Ал оған не себеп? Халықаралық жолдасымыз баяндайды. Биыл ақштағы сайлауда алғаш рет криптовалюта үлкен рөлге ие болды. Ақшты криптостанаға айналдырамын деп уәде берген Трамп көптеген инвесторлардан қолдау тауып ақыры жеңіске жетті. Бұлай деуге негіз бар, өйткені 2021 жылы Fox News-ке берген сұхбатында Трамп биткоинді нағыз алаяқтық деп атаған болатын. Ол виртуалды валютаны ақштың қаржы жүйесіне араласпау үшін реттеу керек және әлемдік валюта доллар болу керек деді. Ал биылғы сайлау науқаны жақындаған кезде Трамптың криптовалютаға қатысты ұстанымы өзгерді. Илон Маск сынды ықпалды кәсіпкерлердің де қолдауы содан. Мәселен, электромобиль өндіруші Тесланың акциялары 8%-ға күрт өсіп, 258,170 долларға жетті. Жыл сайын цифрлық активтерді қолданатын адам саны артық білет. Кезгелген саясаткер үшін сайлаушылардың қажеттіліктерін түсіну және оны қалт жібермеу өте маңызды. Gemini крипто биржасының зерттеуіне сәйкес 73% саяси кандидаттың криптовалюта саласына қатысты ұстанымы олардың дауыс жинауына тікелей әсер етеді. Мәселен, бір штаттағы дауыс беруші америкалықтардың 21% криптовалюта үшін Трампты қолдайтын болса, әр штаттан 18-ден 50 миллион дауыс берушінің дауысы Трампқа тиесілі деген сөз. Крипто сайлаушылардың жағдайды өзгерту мүмкіндігі әсіресе құбылмалы штаттарда байқалады. Мәселен, Аризона мен Джорджия штаттарын алайық. Екеуінде де Трамптың асыға алшысынан түсті. Ал сайлау кезінде әлемдік мұнай бағасы 2%-ға төмендеді. Брент маркалы мұнай бағасы 1,5%-ға төмендеп, баррелі 76,180 доллардан 74,136 долларға дейін жетті. Ал америкалық West Texas Intermediate мұнайы 1,111 долларға арзанда, барреліне 70,188 долларға жетті. Бұл да Трамптың саясатымен байланысты. Себебі мұнайға қатысты Трамптың кесімді пікірі бар. Оны күшті мұнай лоббиі қолдап отыр. Трамптың жасыл энергетикаға қарсы мәлімдемелер жасап жүргені де содан. Байден мен Харрис-тің жасыл энергетиканы ақшқа енгізу бастамаларында сынаған болатын. Егер Дональд Трамп билікке келсе, ақшта мұнай-газ өндіруге енгізілген шектеуді алып тастауы мүмкін. Кейінгі жылдары ақш табиғи сұйытылған газды экспорттауды жоспарлады. Жаңа терминалдар салып, әлемдік нарыққа шығаруды көздеді. Бірақ билік бұған тыйым салып, жасыл энергетика туралы бастама көтерген еді. Ақш әлемдегі ең ірі мұнай өндіруші ел. Трамп өндіріске қойылған шектеуді алып тастауы мүмкін. Бұл біріншіден ақштың мұнай өндіру өндірісінің дамуына үлес қосады. Екіншіден, мұнай нарығын тұрақтандырып, бағаның төмендеуіне әкеледі. Ал мұнай бағасы төмендесе, доллар қымбаттайды. Дональд Трамп сайлауда жеңіске жетсе, жаңартылатын энергия, инвестиция азаюы мүмкін. Бұл өз кезегінде ақшта мұнай мен табиғи газды пайдаланудың артуына әкеледі. Сайлаудан кейінгі ақштың экономикалық өсуіндегі ықтимал өзгерістер шикі мұнайдың әлемдегі ең ірі тұтынушысы ретінде елдегі сұранысқа, сондай-ақ әлемдік мұнай бағасына әсер етеді.
Дегенмен мұнай бағасы құбылып тұр, оның динамикасын арықтағы геосаяси тұрақсыздық, ұсыныс пен сұраныс теңгерімі сияқты басты факторлар айқындайтын болады. Фариза Жанғанаева, 24 кезет. Израиль әскері Ливанның шығысындағы Баалбек және Бека қаласын бірнеше рет әуеден атқылап 40 адам қаза тапты. Тағы 54 адам зардап шеккен. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Олардың айтуынша, Израиль күштері оңтүстікке қарай шабуыл үдетіп, Бейрут қаласындағы тұрғын үйді атқылаған. Шабуылдан 30 адам мерт болды. Соққы салдарынан тұрғын үйдің бір қабырғасы опырылып түсіп, соңы өрт құласты. Израиль әскері бұл оқиға қатысты Хизболла қарулы тобына тиесілі террористік инфрақұрылымға соққы бердік деп мәлімдеді. Кувейт билігі Ливанда қақтығыстан зардап шеккен халыққа әуе көлігі арқылы көмек жөнелтті. Гуманитарлық жүк 14 тонна дәрі-дәрмек, медициналық құрал жабдықтарды қамтыған. Қазір аймақта жарақат алғандарға ем-домға қажетті дәрілік препараттар мен құрылғылар тапшы. Айта кетейін, былтыр қазан айынан бері Израильдің шабуылынан 1000-нан астам ливандық қаза тауып, тағы 13400 адам зардап шекті. В 2026 жылы мектептердегі барлық пәнге жасанды интеллект элементтері қосылады. Оқу-ағарту министрлігінің хабарлауынша, отандық білім беру жүйесінде цифрландыруды енгізудің алғы шарттары қалыптасқан. Бұл тұста мұғалімнің орнын техника басады ма деген орынды сұрақ туындайды. Оның жауабын тілшіміз деп көргенет өз тарқатсын. Қазіргі цифрлық заманда түрлі платформалар дам жатыр, оны әрі қарай өрбіту қажет. Мәселен, оқу-ағарту министрлігі 2026 жылы білім бағдарламасына жасанды интеллектіні енгізуді жоспарлап отыр. Ол арнайы стандартқа сай, әр пәннің мазмұнына қарай әзірленуде. Жасанды интеллектің енгізудің ең басты алғышарттары ол әрине инфрақұрылым. Ол деген кәдімгі компьютерлік техника талап етеді. Жетімді интернетті, ағыл-тегіл интернетті талап етеді. Сонымен қоса мектепте оқушылар да мұғалімдер де жұмыс істейтін түрлі гаджеттерді талап етеді. Енді қазір мектептердің барлығы сондай инфрақұрылыммен я жабдықталған, я ол жақсарып келе жатыр. Келесі ол деген мұғалімнің өзінің цифрлық дағдылары. Иә, алғы шарттардың бастапқысы осы. Оқушының да мұғалімнің де цифрлық дағдылары болуы керек. Сондықтан оқу-ағарту министрлігіне қарасты ұлттық білім академиясы арнайы әдістемелік құрал дайындаған. Бұған қоса интернеттің де болуы маңызды. Қазір желіні іске қосу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Бүгінде білім ордалары жылдамдығы секундына 75 мегабит интернетпен қамтылған. Ал 1800-ден астам мектепте Starlink спутнигі жұмыс істеп тұр. Қазіргі таңда Ибрайлық Мұсарин ұлттық академия методикалық құралдар дайындады, мектептерге таратылды. Және бұл методикалық құралды дайындау алдында біздер зерттеу өткізгенбіз. Мұғалім ұстаз қанша уақыт жұмсайды. Сол жерде тегін жасанды интеллект құралдарын қалай қолдану болады, prompt engineering дейді, соны қалайынан жазып керек ақпаратты жасанды интеллекттен алуға болатын жазғанымыз. Жасанды интеллект қазіргі таңда тек жеке мектептерде кеңінен қолданылады, ал мемлекеттік мектептердің көбінде мұндай тәжірибе жоқ. Мәселен, мына жеке оқу ордасында 53 қазақ және орыс сыныбы бар. 1000-нан астам оқушы білім алады. Жаңа оқу жылынан бастап мұндағы пәндерге жасанды интеллект элементтері енгізілген. ChatGPT-ге осындай запрос жазуға болады. Мысалы, сен информатика пәні мұғалімі ретінде маған осындай тақырыпқа, осындай мақсаттармен, осындай есептермен жоспар жазып берген бере аласың ба? Жазып береді. Сол кестені жүктеп алып, соны қолдануға болады сабақта. Оқушылардың айтуынша, жасанды интеллектіні қолдануда ешқандай кедергі болмаған. Керісінше, оның тиімді тұсы көп дейді. Например, если предположить, что ученик не получает... Оқушылар сырқаттанып, немесе басқа себептермен оқу жүйесінен қалып қойса, онда бұл тұста да жасанды интеллектінің тиімділігі бар. Мәселен, ChatGPT секілді платформаларда кез келген пәнге байланысты ақпаратты алуға болады. Яғни ол мұғалімнің ассистенті ретінде жүреді. Бізге білім бағдарламасын жасанды интеллект арқылы қабылдау қиынға соқпайды. Алдағы уақытта алдымен пайдалануға берілетін жайлы мектептерде жасанды интеллектіні қолданудың пилоттық жобасы іске қосылады. Ол сәтті жүзеге асса, онда өзге де оқу ордаларына енгізіледі, дейді академияның вице-президенті. Жасанды интеллект ол мұғалімнің орнына келген зат емес, ол мұғалімнің
көмекшісі, педагогтың көмекшісі, мұғалім сол жасанды интеллекті қолданып, өз уақытын тиімді жұмсай алады. Бұрын осы егер де мұғалім сағатта уақыт жұмсайтын болса, қазір мысалы бір 5 минуттың ішінде өзіне керек плакаттар, тақырып бойынша презентация дайындап бере алады. Қазір креативті немесе өндірістік саладағы көптеген жобада жасанды интеллектінің элементтері бар, ал оны қолдана алмаған мектеп түлегі болашақта жұмыссыз немесе бәсекеге қабілетті болмай қалуы мүмкін. Мұның алдын алу үшін ведомство осындай жоспар құрып, маңызды қадамға барғалы отыр. Альмира Оразбай, 24 кезет. Азияның ең үстік университеттерінің жаңартылған рейтингінде еліміздің 22 жоғары оқу орны былтырға қарағанда өз позицияларын жақсартты. Жетекші үш жоғары оқу орны рейтингтің бірінші жүздігінде тұр. Бұл Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті мен Сәтбаев университеті. Жалпы бұл тізімге Азияның 25 мемлекетінің 985 жоғары оқу орны кіреді. Қазақстанның басты бәсекелестері Үндістан, Қытай, Жапония, Оңтүстік Корея оқу ордалары екенін айта кеткен жөн. Отандық университеттер рейтингінің жақсарғаны білім берудің ең жоғары стандарттарына сәйкестігін және халықаралық дәрежеде танымалдығы артқандығын білдіреді. Ал тізімді құрастырған халықаралық агенттік директоры Азия рейтингіне енген қазақстандық жоғары оқу орындарының саны 35-ке жетуді абсолютті рекорд деп санайды. Алдар көсе немісше сөйледі. Берлинде ұлттық фольклордың танымал образдары жергілікті жұртқа көрсетілді. Мәдени шараны Германия сыртқы істер министрлігі мен Қазақстан, Әзербайжан, Иран, Қырғызстан, Пәкістан, Түркменстан, Түркия мен Өзбекстан елшіліктері ұйымдастырды. Жиында әр ұлт өз мәдениетіндегі ұқсас кейіпкерлерді түрлі қойылымдар мен көрмелер арқылы паш етті. Дәл осылай алдар көсе Шықпермен Шығайбаймен немісше сөйлесіп айласын асырып тұр. Тапқыр алдардың өзі де, салған әні де неміс балаларына таңсық дүние. Бәлкім содан болу керек, Гензель мен Гретельді, Қызыл Телпек пен Рапунцельді біліп өскен балақайлар алдар көсенің әр амалына ерекше назар аударды. Қазақ мәдениетімен енді танысып жатқан ересектер де шараның маңыздылығына баса мән беріп, елімізге саяхаттап келуге қызығушылықтарының артқанын айтты. Меніңше осындай мәдени шаралардың біз үшін маңызы зор. Біз Сәлендірф ауданы болып, бас қосып, өзге мәдениеттердің озық туындыларына куә болып отырмыз. Және мұндай шаралар ой бостандығына жетелейді. Күнделікті күйбең тіршіліктен бір сәт демалып, жаңа идеяларға қол жеткізуге болады. Осы уақытқа дейін Қазақстанда болып көрмебем. Енді алдағы уақытта саяхатта барсам ба деген ой келіп тұр. Бұл шараның ұйымдастырылуына қатысушы елдер мен Германияның сыртқы істер министрлігі өкілдері зор үлесін қосты. Өте салмақты деңгейде өтіп жатыр. Мен ислам мәдениеті мен Орталық Азияны зерттейтін маман ретінде осындай балалар тәрбиесінде қолданылатын Қожа Насыр мен Алдар Көсе образдары ерекше қызық мысалдар деп бағалар едім. Біз үшін бұл образдарды Германия балаларына жақын ете түсу зор жетістік. Себебі әр оқиғаның өзіндік тәрбиелік мәні айтар ақылы бар. Қойылымдардан бөлек көрермендерге неміс субтитрлері қосылған Шәкен Аймановтың қазақ тіліндегі Алдар Көсе фильмі мен қазіргі қазақ балаларына етене таныс Алдар Көсе анимациялық серияларынан үзінді көрсетілді. Ұлттық музыкалық аспаптардан ән мен күй төгілді. Көршілес елдермен қатар қолөнер бұйымдары көрмесі ұйымдастырылып, қазақы дастархан жайылды. Бірнеше елшіліктің арқасында осындай іс-шараның ұйымдастырылып отырғанына өте қуаныштымын. Қожа Насыр мен Алдар Көсе образдарынан үйренер дүние көп деп ойлаймын. Әзіл қалжыңмен күлдіріп қана қоймай, сыни тұрғыда ойландырып, ақ пен қараны, жақсы мен жаманды ажыратуда көмектеседі. Германия сыртқы істер министрлігі өкілі ретінде Қазақстанмен байланысымыз жақсы деңгейде дамып келе жатқанын атап өткім келеді. Экономикалық, саяси ынтымақтастығымыздан бөлек осылай мәдени байланыстардың тереңдей түсуін де ойластыру керек екен. Алдар Көседен бөлек Орталық Азия мен Жерорта теңізі, Балқан аймағы халықтарының ертегі кейіпкерлері де сахнадан орын тапты. Аталған өңір мәдениетіне қызыға түскен неміс жұрты енді көктемдегі Наурыз мерекесінде асыға күтетінін жасырмады. Ердана Ержанұлы, Павел Рубан, 24 кезет, Германия, Берлиннен. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.